дарын мамандандырылған мектеп-интернатында оқитын 9-11 сынып оқушыларының арасында өткен «Менің елім бейбітшілік пен келісім елі» тақырыбында эссе байқауының жеңімпаздарын марапаттау рәсімі өткізілді. Жалпы рухани келісім мерекесінің аясында ұйымдастырылған жарыстың басты мақсаты конфессия аралық қатынастарды нығайту, жас ұрпақтың бойында белсенді азаматтық ұстанымды, толеранттылықты қасиеттерін қалыптастыру болып табылады. Мен жаңа оқушылардың еңбектерін бейнебаянына көріп отқан кезде осы қазақ елі осындай тәуелсіз елді жетіру жолында қанша қиыншылық көрді, соның бәрі осы келісім ұрпақтың бәрінен құлақтарына сіңдіріп, соның бойына сіңдіріп отқан сіздерге көп рахмет. Сайыс қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде өтті. Мұнда балалар ұлттар татулығы, көпұлтты мемлекет тақырыбын қалай түсіндіретіндерін эссе арқылы жеткізіп, бейне роликтер әзірлеген. Байқау жеңімпаздары мен қатысушыларына дипломдар, сертификаттар және естелік сыйлықтар табыс етілді. Эссе жазғаным, ол мен үшін бір мүмкіндік болды, өзімнің еліме деген махаббатымды білдірдім. Оны қалай, өзімнің елімді қалай жақсы көретінімді, оны қалай мақтан тұтатынымды, осы өмірге келгенде, осы елде туғаныма өте қуанышты болған соң, осы эссе маған оңайға түсті, және де ол маған эссе сияқты емес, бір мүмкіндік сияқты болды. Сонымен қатар оқушыларды дайындаған педагогтер де облыс әкімінің орынбасары Абзал Нүкеновтің алғыс хаттарымен марапатталды. Аян Алматулы, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.